Делегациясы Көкшетаудағы колледждердің бірінің базасында студенттерге арналған шағын цех құруды ұсынып отыр. Мұндай жаңашылдық оқушылардың білімін тәжірибеде қолданып көруге мүмкіндік ашпақ. Әрі ірі кәсіпорындарда тағылымдамадан өтіп, одан әрі жұмысқа орналасуға болады. Біз осындай іс-шараны көршілес Қостанай облысында аштық. Жаңа мамандықтар ашуды жоспарлап отырмыз. Бұл жерде де осындай ынтымақтастық орнағанын қалаймыз. Біз өз тарапымыздан барлық нарықтарға бірге шығатын базалық колледжді қосуға дайынбыз. Оқу сыныптарын бірлесіп дайындау және адамдарды тағылымдамаға алу жоспарда. Егер сіздің кеңесшілеріңіз келсе, бізді қолдайды деп ойлаймын. Әрине ашамыз. Бұл аса қажет. Менің ойымша келесі кездесуімізде біз 1-қыркүйектен бастап қалай болатынын баяндаймыз. 1-қыркүйектен бастап деуімнің себебі уақыт талабы, объективті қажеттілік. Ақмолалық студенттер Беларусь техникасын мұқият оқып қана қоймай, басқаруда игеруге мүмкіндік алады. Жоба іске асырылар алдында педагогтарды арнайы даярлайды. Болашақта мұндай шағын цехты енгізу жаңа кәсіптерді құруға және игеруге мүмкіндік береді. Айсәуле Сезбек, Зарина Жүнісбекова, Бауыржан Смағұлов, Берік Манап, Көкше ақпарат.